Оқушылар, саппа тұрамыз. Зел. Тік тұр. Бірінші оқушылар саптық жаттығылар жасап аламыз. Оңға. Солға. Кері айнал. Кері айнал. Осымен саптық жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз жүру жаттығыларына. Оңға бұрыл. Алға бас, қолымыз жоғарда, аяқтың ұшымен жүреміз. Созыламыз, денеміз, созамыз. Дәл осы жаттығуды екі-үш рет қайталаймыз. Жаттығымыз аяқталды. Қолымыз созамыз, аяқтың өкшесімен жүреміз. Келесі жаттығу. Денеміз тік ұстаймыз, басымызды көтереміз. Дәл осы жаттығуды екі-үш рет қайталаймыз. Жаттығымыз аяқталды. Қолымыз алдыға созамыз, жартылай отырып жүреміз. Арқамызды тік ұстаймыз, тіземізді бүгеміз. Жаттығымыз аяқталды. Дәл осы қалыпта толық отырып жаттығу жасаймыз. Ұл балаларға қолымыз желкемізде, қыз балаларға қолымыз тіземізде. Осы жаттығуды екі-үш рет қайталаймыз. Жаттығымыз аяқталды. Оқушылар, аяғымызды сілкіп-сілкіп алып, келесі жүгіру жаттығуына дайындаламыз. Жеңіл жүгіріспен жүгіреміз. Аяқтың ұшымен тасылдатпай, басымызды көтереміз, жеңіл жүгіріспен жүгіреміз. Оң жақ иықпен биік секіріп жүгіреміз, қолымыз созамыз. Келесі жаққа қолымыз артқа айналдырамыз. Жаттығымыз аяқталды, жеңіл жүгіріспен жүгіреміз. Дәл осылай бір минут жүгіріп шығамыз. Жүгіру жаттығу аяқталды. Демімізді бір қалыпқа келтіреміз, демімізді ішке жұтып, сыртқа шығарамыз. Ақырын сапқа келіп тұрамыз. Келесі біздің жаттығуымыз жалпы дамыту жаттығуы. Аяғымыз иық деңгейінде. Аяғымыз иық деңгейінде, қолымыз белімізде, басымызды оңға 4 рет, солға 4 рет айналдырамыз. Басымызды ақырын айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. Келесі жаққа. 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды 2-3 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Қолымыз иығымыздың үстінде, иығымызды алдыға 4 рет, артқа 4 рет айналдырып жаттығу жасаймыз. 1, 2, 3, 4. Артқа. Бір, дұрыстап айналдырамыз иығымызды бұл оқушылар. Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығу, оң қолымыз жоғарда, сол қолымыз төменде. Бір, екі, қолымыз ауыстырамыз, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Тіземізді бүкпейміз, шынтағымызды бүкпейміз. Келесі жаттығу, қолымыз кеудеміздің тұсында. Бір, екі, үш, төрт. Ауыстырып жаттығу жасаймыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Дәл осы жаттығуды екі-үш рет қайталаймыз оқушылар. Келесі жаттығу. Аяғымызды сәл ашамыз. Оң қолымыз сол аяғымызға, сол қолымызды оң аяғымызға тигізіп жаттығу жасаймыз. Тіземізді бүкпейміз. Жаттығуды бастаймыз. Бір, екі, үш. Тіземізді бүкпейміз оқушылар. Жаттығуымыз аяқталды. Оқушылар, енді ең соңғы жаттығу тіземізді аяғымызға жаттығу жасаймыз. Аяғымызды қосамыз. Оңға 4 рет, солға 4 рет айналдырамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 3, 4. Келесі жаққа. Жақсы оқушылар. Жалпы дамыту жаттығуымыз аяқталды. Бұл жерде мен айта кетем, қыз балалар қолымыз жоғарға көтеріп, 10 рет отырып тұрады, ал ер балалар денені көтеру жаттығуы аджиманияны 5 рет қайталайды. Енді біздің тақырыпқа сәйкес пионербол ойынның ережелері мен әдіс тәсілдерін түсіндіріп өтеміз. Пионербол ойыны
волейбол ойына өте ұқсас. Алаңдары және волейбол добы. Ең бірінші алаңға орналасу тәртібі. Мынау бірінші ойыншы, бір нәжер, екінші ойыншы. Сеткінің қасында үшінші ойыншы, шабулшы, төртінші ойыншы, қорғаушы, бесінші ойыншы, және ең соңғы ойыншы ортада орналасады, алтыншы ойыншы. Допты төменнен қабылдау. Допты қабылданғаннан кейін, бір, екі, үш қадам аттап, алдыға алдау әдісімен қарсылас командаға допты тастау. Келесі әдіс тәсіліміз допты жоғардан қабылдау. Келесі допты қабылдау әдісіміз жоғардан қабылдау. Жоғардан қабылдағаннан кейін тағы да бір, екі, үш адым аттап, алдау арқылы бос жерге допты лақтыру. Допты төменнен қабылдау. Допты қабылдағаннан кейін бір, екі, үш қадам аттап, алдыға алдау әдісімен қарсылас командаға допты тастау. Келесі әдіс тәсіліміз допты жоғардан қабылдау. Оқушылар, тік тұр. Зел, тік тұр. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.